Балгабек Мырзаев. Ата-ана, агайын туғанды зиярат жасау парыз. Исламда сылайы рахим деген бір жақсы термин бар. Бұл деген сөз әр бір пенденің өзінің ата-анасына, бауырларына, жолдастарына мейірімді болуы, оларға қамқоршы болуы, оларға көмектесу мәселесі. Бүгінгі күні бұл өте өзекті біздің қоғамымыз үшін. Енді қазір үлкен қалаларға келгеннен кейін қазір уақытта кейбір пенделер, азаматтар үлкен қалаларға келгеннен кейін олар қоғамнан үзіліп кетіп жатады. Кей кезде ата-анамызды ұмытып кетеміз, кейде туған-туысқанды ұмытып кетеміз. Кей кезде бұл қалаға не үшін келгенімізді өзіміз білмей қалатын жағдайлар болып жатады. Сондай кездерімізде шынында да біз Алла Тағаланың адам баласын жаратқан кездегі айтады ғой. Мен Алла Тағала пенден жаратқан кезде оларды бір-біріне бауыр қылып жараттым дейді. Бір-бірлерін танып, араластырып жараттым дейді. Біз осыны ұмытып кетеміз. Сондай кездерде бұл не үшін керек? Енді әрине қоғам болғаннан кейін біз біріншіден өзімізді өмір алып келген ата-анамызды барлық уақытта сыйлауымыз керек, құрметтеуіміз керек. Алла Тағала айтады. Бірінші егер сауап жасағыңыз келсе, онда ата-анаңызға мейірімділік көрсетіңіз дейді. Ол қандай дейді мейірімділік көрсетіңіз дегенде? Сіз ұдайы түрде ата-анаңызды зиярат етіп жасаңыз, оның көңілін алыңыз, оған жақсы сөздер айтыңыз, оларға сыйлық алыңыздар дейді. Одан кейін жасағыңыз келсе жақсылықты, онда туған-туысқандарыңызға зиярат жасаңыз, достарыңызға зиярат жасаңыз дейді. Осы арқылы Алла Тағала бұл жердегі Алла Тағаланың бізге бұны бұйрық қылғандағы мақсаты адамдардың бір-біріне деген мейірімділігін ояту. Менің бір досым айтып еді, осы үлкен қалаға кеткендер, сол үлкен қалалардың бәрі бетон сияқты, жүректеріңіз суып тасып қаласыздар дейді. Достарыңызды іздемейсіздер, бауырларыңызды іздемейсіздер. Мен соған таң қаламын деп маған өзім айтқан кездер болған еді. Сондан бүгін қоғамда расында да бұл бар мәселе. Біз соншалықты өзімізді не үшін бұл өмірге жүргенімізді сезінбей қалдық. Шынында да робот болып кетіп бара жатырмыз. Бұл әрине бұның зардабы өте үлкен. Өйткені біздің осы қоғамның ең басты құрастырушы, біріктіруші құндылығы бұл біріншіден отбасына, екіншіден қоғамға деген біздің бір міндетімізді дұрыс орындай алмауымыз. Осыған біз көңіл бөлуіміз керек бүгінгі күнгі қоғамда. Алла Тағала айтады Құранда. Сіздер дейді, бұл қателеспесем Ниса сүресінің 36 аятында. Алла Тағала адамдарды, пенделерді бірінші ата-аналарына, екінші туысқандарына, үшінші жетімдерге, мүсәпірлерге қарсы мейірімді болуға шақырады. Алла Тағала шүбәсіз тәкаппарларды жақсы көрмейді дейді. Адамды бұзатын шынында да тәкаппарлық. Мен осындай тұлға болдым, маған бәрің бағындыларың керек, мені тыңдауларың керек, ақ дегенім алғыс, қара дегенім қарғыс деген сияқты деңгейге өзіміз кейде байқамай кетіп қалып жатамыз. Сондай кезде бізді өзіміздің орнымызға түсіретін, біздің тек қана бұл дүние үшін емес, ақырет үшін де өмір сүретініміз. Ал ақырет үшін өмір сүретін болсақ, онда Алла Тағаланың бұйырғанындай туған туысқандарымызға жақсылық жасауымыз керек, жетімдерге көмектесуіміз керек. Кедей адам болса, оған көмектесіп, мүмкіндігінше рухани болсын, қаржылай болсын көмек көрсетуіміз керек. Сылайы рахим Алла Тағаланың осы рахман сипаттан алынған бір термин бізге Алла Тағала адамдарға жақсылыққа, мейірімділікке үндейтін осындай нәрсе.